Алматыда бірінші сынып оқушылары мектеп табалдырығын алғаш рет Наурызда аттады. Қаладағы нөмірі 105-ші гимназияның мектеп бітіруші түлектері бірінші сынып оқушыларын қарсы алған сәті түсірілген видео әлеуметтік желіге тез тарады. Жоғары сынып оқушылары кіреберіске жиналып, мектепке алғаш рет кірген балаларды қошеметпен қарсы алған. Ал оны көрген балалардың таңданысы ерекше. Осылайша оқушылар ұзақ үзілістен кейін мектепке бара бастады. Әзірге тек 1 мен 5-ші сынып аралығындағы және халықаралық мектептердің 1 мен 7-ші сыныптағы білім алушыларын аралас форматта оқытуға рұқсат етілді. Десе де санитарлық нормаларды сақтау маңызды. Мектепке кіреберістегі оқушылардың дене қызуы өлшенеді. Сынып ішінде олар міндетті түрде маска тағып, арақашықтықты сақтау керек. Дәл қазіргі күні барлық оқушылар мектепке келуге мәжбүр, яғни сабақтардың 70% мектепте оқытылады, 30% онлайн форматта оқытылады. Санитарлық талаптар бұл жерде сақталуы бірінші орында басты талап болып отыр. Бұл жерде сыныптардың 15 баладан, оқушы санының 15 баладан аспауынан басқа, бір партада бір оқушының отыруы, мектептегі келу-кету режимдерінің әртүрлі болуы. Егер бұрын қалыпты оқыту барысында біз сынып мектепке әртүрлі екі ауысымда бала қабылдайтын болсақ, қазір үздіксіз. Оқушы саны 300-ге дейінгі мектептерде жұмыс штаттық кесте бойынша жүреді. Осы уақытқа дейін қосымша сабақтар қажет болған жағдайда 5-ші сыныпқа дейінгі оқушылармен топтарда жұмыс жүргізілетін болса, қазіргі қабылданған қаулыға сәйкес 15 оқушыға дейінгі топтарда кеңес жүргізуге рұқсат етілді. Бұл әрине міндеттейтін жұмыс емес, әр педагог өзінің сыныбы бойынша қай оқушыға қаншалықты білімін толықтыру қажет екендігін анықтап, ата-аналардың келісімімен жұмыс істейді. Бұл әлі де қашықтық форматта қалып отырған 6, 7, 8 және 10-ші сынып оқушыларына қатысты қабылданған шешім, дейді министр өкілдері. Кейбір оқушылар күнделікті келіп оқыса, интернаттарда тұрып оқитын оқушылар бар. Және де тамақтандыру жұмыстарын, тасымалдау жұмыстарына байланысты тиісті шешімдер қаулыларда көрсетілген. Осы бойынша әр өңірдегі жағдай ескеріліп, тиісті шешімдер қабылданып, бұл сұрақтарда бүгінгіні өз шешімдерін тапты.